Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Дани. Бүгін мен сіздермен бірге Free Fire ойынын ойнайтын боламыз. Бұл Free Fire ойыны біздің менің арнамда алғаш рет емес. Бұл бұрын шыққан, бірақ ода оңбай позор болғам, өзімше топ барамын деп. Соны бүгін түзейміз деген ойдамын. Сондықтан біз бастаймыз. Блин, достар, мен рейтингқа ойнаймын деп классический бастап жүріппін. Кешіріңдер. Сол классический ойнаймыз енді бүгін. Неге енді 3 ай бойы видео шықпай кетті десеңіздер, енді мен маған менде мүмкіншілік болмады. Сол телефон сынып қалды, сондықтан түсіре алмадым. Сол түсіре алмағасын енді 2-3 ай бойы видео. Қазір де бірақ не қылған жоқпын. Бірақ сол мамамның телефонымен ойнап отырмын. Сіздер үшін сол 2 ай бойы видео не үшін, сіздер үшін осы Free Fire түсіріп жатырмын. Сондықтан лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. О, мына канатный дорогамен алдық. Бүгін енді топ 1 деп айта алмаймын, бірақ топ 10-ға кіруіміз тиіс біз. Өйткені оған да кіре алмасақ, позор болғанымыз. Өткен видеода өзімше топ 1 алам деп, біреуінде топ 48, біреуінде топ 49-ға кірдім ғой. Көк зонаға түспей ақ қояйық. Біз мына неге секіреміз? Алдымыздағы не, жаңағы мына ауылға. Мына төмендегі ауылға. Ё-моё, қаптап келе жатыр ғой артымда. Достар, мен біттім мен. Артымда қаптап келе жатыр ғой. Е, парашютті ашқан жоқ едім ғой мен. Да, ну. Достар, осы неге парашют ашылып кете береді өйстіп? Сразу бірдеңкені басып қалсаңыз, ашылып кете береді өзінен өзі. Мен басқан жоқпын открыть дегенді. Айтып кетіңіздерші, не үшін ол? Тез лут жинап алайық, өйткені біреулер қасымызда жүр. О, андай граната бар екен. Катана. Катана не қылатын боламыз, достар, қазір. Қазір, достар, 5 секундке тұрыңдар. Достар, мінекей, біз жалғастырамыз. Қазір лут жинап алайық. Просто шақырып қалды, әйтпесе ойнай беретін едім. О, петух жатыр. Мен екі М40 алып қайда бара жатырмын? Петух алып алайық. Достар, мына петух деген P90, соны петух деп айтады бәрі. Сосын мен де сөйтіп айтамын. Енді ақырындап көк зонаға барып көрейік. О, менің Ламборгиниім бар екен. Сонымен барайық. Блин, водить, водить. Сол бүгін енді топ 10-ға кіруге тырысатын боламыз. Әзірше менде ештеңке жоқ. Алдағы уақытта өте керемет заттар болады деген ойдамын. Маған енді СКС керек, мен СКС пен жақсырақ ойнаймын. Ей, ақырын, ақырын, ей. О, міне, кірдік уже зонаға. Онда енді бұл реклама, білесіздер, осы Google Chrome'нан келе береді, келе береді. Соны қалай өшіруге болады, соны айтып кетіңіздерші, егер білсеңіздер. Блин, тонап кетіпті ғой мына ит. Ой, өзімше СКС-ті армандап келе жатырмын. О, мына жақта бірдеңе бар екен. Блин, мына екеуін алсам, 4 х прицелді. Карт 98, ё. Блин. Ё, достар. Ай, жақсы болды, красавчик екенсің. Блин. Тағы бір ойнап жіберейік. Бұда мен байқамай қалдым. Қай жақтан өлтіргенін. Келесіде енді ондай ошибка болмайды деген ойдамын. Ана корректті көріп неғып кеттім да, сразу қуанып. Соны рейтинг ойнайық, рейтинг. Рейтингте енді кіруге болады 10-ға, ондыққа. Өйткені рейтингте ондай нелер емес. Серебролар кішкене әлсіз болады. Бірақ мен де әлсізбін әлі. Маған әлі көп ойнау керек. Негізі мен золото болуым керек еді, бірақ алдында обновлениеден кейін бронзаға түсіріп тастады. Сол обновление не үшін түсіріп тастады, айтыңыздаршы, егер білсеңіздер. Білмесеңіздер, айтпай ақ қойыңыздар. О, тағы біреу бар екен, иә, менде. Бір жерге атайық. Ё-моё, сол неге түсіріп тастады, айтыңыздаршы соны. Егер білетіндер, білмейтіндер айтпай ақ қойсын. Енді бұл жолы енді қателеспейміз деп ойлаймын. Бірақ қателесуім де мүмкін, егер ұтылып қалсам, ренжімеңіздер. Енді видеолар ұзақ кетпейді, деге, ұзақ кетпейді. Тез-тезден түсіріп тұрамын енді, ондай 3 ай жоғалып кетпеймін. Оған кешіріңіздер, енді жоғалып кетпеймін. Бразилияға секірейін десем, қиын. Жай тәуекел деп секіріп көрейік. 22 адам. Бәрі Бразилияға секіріп отыр, чё-то, достар. Мен мына жаққа секірейін. Тіпті Бразилияға секірсең, йо, топ 10-ға, топ 40-қа кіре алмай қаламын, достар, қазір. Міне, қазір қараңдар, өзінен өзі парашют ашылып кетеді қазір. Ананы қара, ештеңкені баспап едім, достар, ё-моё. Осыны неге айтыңдаршы? Осы екі себепті айтып кетіңдерсе болды. Қалғандарын өзім түсініп аламын. Біріншіден, неге сезонда түсіріп тастады? Екіншіден жаңағы парашют неге өзінен өзі ашылып кете береді деген. Ой, біреу енді келе жатыр, қазір атып түсіруге болады. Автоматқа кір, кір, кір. Ой, өлімтік. Кір, кір, кір. О, кірдік. Бочка керек емес. Блин, осындай автомат шығып келе жатыр. О, Спас деген автомат нормальный екен. Шығар екен деппін ғой. Қайда анау? Қайда түсті анау? Е, болсайшы, бөрі базар. Мына үйге кірейікші. Осы үйден бірдеңе табу керек. Әйтпесе бізге қиын болады. Бол, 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 жүгір, жүгір. Не тура осы жерде өлдім ғой, мен тура осы жерде. Артымнан келіп қалды да, анау арттан атты да, жігіт емес екен ол. Арттан атуға болмайды ғой. О, бита бар екен. О, МП бес. Нормас. Нормальный автомат. Енді бұл жолы топ 10-ға кіреміз деген ойдамын. О, аптечка мен дуло бар екен. Мына МП мен жүрейік. О. Бол, бол, жүгір. Аптечка қабылдай алмасын анау. Это жаңағыдай снайперскиймен атып өлтірмесін. О, болды, все, өлді. Йохоу. Өлді. О, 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 о. Паранг, все, парангпен жүру керек, паранг. Ой, екінші уровень шлем. Катана, ура! Еще катана болды. Маған пистик керек енді, пистик. Пистолет керек, пистолет. Пистолет таба береміз деген ойдамын енді. Болды енді, кішкене нормальный болды, нормальный. Достар, мен деген элитный пропускты мен деген тайный магазиннің арқасында тоқсан проценттік скидкамен қырық ақ кристалл алдым элитный пропускты. Сондықтан ол кішкене оңай болды. Сол тайный магазин жақсы болды. Сол болмағандай 400 кристалл еді. 400 кристалл, тоқсан кристалл, қырық кристаллға түсіріп берді. Рахмет, бас ием. Ал енді тоқсан төрт деген қандай автомат, е? Ауыстырып көрейікші мен. Қандай автомат мынау? Бірінші рет көріп тұрмын, ей. Мен мына жерде жоқ, мен мына жерде тұр. Бірінші рет көріп тұрмын мен автоматты. Осы күшті автомат па, айтып кетіңдер. Атса ше. Ой, все болды. Бұл жақта машинамен кетір. Осы машинадан қорқан бар ғой. Автомат, автоматтың ойы. Аптечка, аптечка. Кар тоқсан сегіз. Ёшкин. Мынаның орнына алайықшы, МП бестің орнына. Коряк. Нормально коряк деген ол. О, корякты ал. Хет береміз қазір анаған. Шықсайшы, жігітсің ба? Кеттік, ал барып көрейік ақырындап. Ну, қайда қашып бара жатыр анау? Блин, хе. Жүгір енді. Сенен қуайық до конца. Не болар екен? Мен бірақ өліп қалмауым керек. Е, өлтір, өлтір. Блин. Достар. Ай, блин. Не үшін бардым? Не үшін бардым осының ізінен қуып? Не бар еді мынаның? Өлдім де қалдым, в общем. Блин, достар. Кешіріңіздер, жақсы. Қазір неге шығып алайық, главныйға. Бірдеңе бересің бе? Бұл золото, серебро 3 болды. В общем, сол, достар. Ұтылып қалдық екі ойында да, енді ондай. Келесіде енді сөйтіп өстіп өстіп өсе береміз. Алдындағыдан жақсырақ. Топ 48 болып едік алдында. Чё за... Ой. Мына аяқта не бар? Открытие в игре. Бронежилет. Оружие. О, не береді? Лутбокс сокровище жоқ. Өзімнің лутбоксым жақсырақ. Жоқ, өзімдікі жақсырақ. Бүгінге осы, достар. Келесі Free Fire'ды қаласаңыздар, енді көп сұрамай ақ қояйын. 11 лайк жинаңыздар. Сосын келесі не болады? Келесі видео шығады. Келесі видео 11 лайктан кейін шығады Free Fire видеосы. Сіздермен бірге болған мен, Ұлан. Қош, сау болыңдар, достар.